Оқушылар барлықтарыңа сәлем. Сіздермен бірге байланыста аяулым елеусіз. Мен Нұр Білім академиясында оқушыларды ÖБТ-ға биология пәнінен дайындаймын. Бүгін бізде марафонның екінші сабағы. Екінші сабақта біз нұсқа талдау сабағы ретінде алдық. Қазір сіздер білесіздер, таңдау пәндерінде бұрынғыдай 30 сұрақ емес, 35 сұрақ болып көбейіп кетті. Жаңа ÖБТ форматындағы нұсқаны алып, бүгінгі сабақта бірге талдайтын боламыз. Жаңа ақпараттар өте көп, жақсылап тыңдап, бекітіп алуға тырысайық. Сонымен көпке сөзбай сабағымызды бастасақ. 7000-ші нұсқа бірінші сұрақта бізде былай дейді. Өсімдік сыртындағы түк. Ол бізде қалай аталады? Жалпы сіздер білесіздер, ұлпа дегеніміздің өзі шығу тегі атқаратын қызметі ұқсас жасушалар тобы. Бізде өсімдікте 6 түрлі жағы ұлпаның түрі, ал адам мен жануарларда олардың 4 түрі болады. Енді осы өсімдіктегі ұлпалардың бірі ол бізде жабын ұлпасы. Жабын ұлпасы аты айтып тұрғандай, өсімдік мүшелерін сырттан күйіп кетуден, сыртқы ортаның қолайсыз жағдайларынан қорғайды. Енді осы жабын ұлпасы өзі үшін ара 3 топқа бөлінеді. 3 типке, яғни оның біріншісі өн, екіншісі тоз, үшіншісі қыртыс. Енді осының ішінде бізде өн жасушалары, олар тірі болады. Өсімдіктің ең алғаш өсеу кезінде оның жапырағын, сабағын, тамырын қаптап тұрады. Демек осы өсімдіктің сыртындағы түктер осы жағы өңнің өсіндісі екен. Ол түктер не үшін керек десеңіздер, өсімдіктегі жағы суды артық мөлшерінен буланудан осы бізде өңнің өсінділері сақтайды екен. Демек бірінші сұрақта бізде жауабы А вариантындағы өңнің өсіндісі. Үш типке бөлінеді дедік, өң, тоз, қыртыс деп. Өңмен таныстық, ол бізде тоз, ол су мен улы газдарды өсімдікке өткізбейтін қабат болса, ал қыртыс ең соңынан түзілетін қабат. Оның жасушалары бізде қыртыстың жасушалары өлі болып келеді. Жалпы осы жабын ұлпасының осындай 3 түрлі түрі бар. Мына жерде бізде суреттен өң жайлы тағы да қосымша мәліметтерді жазып, жаттап алсаңыздар болады. Келесі сұрақ, екінші сұрақ, өсімдіктердің ұқсас туыстары біріктіріледі. Жалпы бізде жерден қарап отырсаңыздар, үстіңгі жақта ең астында бізде түр, түрден кейін туыс, туыстан кейін тұқымдас, одан кейін қатар, класс, ең жоғарыда бізде бөлім. Демек, ең төменде тұрған түр, ол бізде ең кіші өлшем бірлігі деп айтуға болады. Ең бірінші, яғни өсімдіктерді болсын, жануарларды болсын біріктірген кезде, ең бірінші сыртқа келбетіне, яғни түріне қарап біріктіреді. Енді бұл жерде бізде ұқсас туыстарды деп сұрап отыр. Туыстан кейін бізде тұқымдас келеді, демек, екінші сұрақта бізде жауабы тұқымдас болады. Дұрыс жауабы бізде Д вариантында. Енді жануарларды да айта кетсем, бізде жануарларды біріктірген кезде кішкене айырмашылығы, өзгешелігі бар. Жануарларда ең бірінші түр, түрден кейін туыс, одан кейін тұқымдас, отряд, одан кейін класс, класстан кейін тип, дүние, типтен кейін дүние, дүниеден кейін дүние немесе патшалық деп айтады. Осымен бізде ең соңғысы дүние және патшалықпен бітеді. Тек қана айырмашылығы ол отряд пен жағы типтің болуында, бірақ әрине ол бізде айтарлықтай маңызды рөлді ойнайды. Келесі үшінші сұрақ, жалған аяқтары бар қарапайым. Жауабын әрине барлықтарыңыз біліп отырсыздар деген ойдамын. Әрине жауап ол бізде амеба, суреттегі тіршілік иесі ол бізде амеба. Амеба бізде қарапайымдылар типі, тамыр аяқтылар класының өкілі. Амеба бізде денесінің кез келген жеріне жалған аяқ шығара алады. Осы жалған аяқтар арқылы амеба қозғалады және де қорегін аулайды. Осындай сұрақтар кездескен, әсіресе көп жауаптылық тестте жалған аяқтардың қызметі қандай деген. Және де бізде амеба сіңбей қалған қорек қалдығы арқылы, қорек қалдығы және денесіндегі көпіршік тәрізді жиырылғыш вакуоль арқылы сыртқа шығарылады. Көп оқушылар осы сұрақ жиі кездесті, көбісі білмей менің жекеме жазып сұраған болатын, маңызды ақпарат міндетті түрде жазып аламыз. Демек, бізде үшінші сұрақтың жауабы С вариантындағы амеба болды. Келесі сұрақ, төртінші сұрақ, денесінде бақалшағы бар ағза. Жауабы арцела. Жалпы бізде арцела амебаға өте ұқсас болып келеді, бірақ ең маңызды ерекшелігі арцеланың денесінде бір камералы жағы қабыршақпен немесе сауытпен қапталған. Яғни бізде осы қабыршақтары өте жағы жабысқақ болып келеді. Сол қабыршағына көптеген мысалы майда тастар немесе құмдар жабысу арқылы арцеланың кәдімгі қабыршағы бір формаға келеді. Суреттен бізде көріп отырғанымыз арцела, оның бақалшағы және де жалған аяқтары. Осы яғни псевдоподиясы арқылы қозғалып қорегін аулайды екен. Дұрыс жауап бізде В вариантында. Келесі сұрақ, бесінші сұрақ, кеуде қуысында орналасқан шымыр кеуекті жұп мүше. Жалпы бізде кеуде қуысы дегеніміздің өзі адам денесінің жоғарғы бөлігі. Жоғарғы бөлік, яғни ол жерде бізде көптеген органдар орналасады. Атап айтатын болсақ, мысалы өңеш, жүрек, кеңірдек, өкпе және де қан және де лимфа тамырлары осы бізде кеуде қуысымызда орналасқан. Енді сұраққа назар аударсақ, бізден жұп мүшені сұрап отыр. Демек, бізде әрине ойланбастан өкпе деп жауап береміз. Шынында ол бізде өкпе кеуде қуысында орналасқан, өзі шымыр, өзі кеуекті және де жұп мүше. Жүректі, ұлтабарды жағы дереу алып тастасаңыздар болады. Олар бізде жұп жағы мүшеге жатпайды бауырда. Келесі сұрақ, алтыншы сұрақ, омыртқа жотасының өзегінде орналасқан. Варианттың ішінден қарап отырып, дереу жауабы жұлын екенін біле аламыз. Бізде жұлын дегеніміздің өзіне анықтама бере кетсем, адам немесе омыртқалы жануарлардың омыртқа жотасының ішінде немесе өзегінде орналасқан орталық жүйке жүйесінің бірі бізде жұлын деп аталынады. Ересек адамдарда жұлынның ұзындығы 41-45 сантиметрді құрайды. Суреттен бізде жұлынның сырт келбетін көріп отырмыз. Адамның жұлыны өзі 31-33 сегменттен тұрады. Яғни, атап айтсақ, 8 мойын, 12 арқа, 5 бел, 5-8 көш және де 1-3 немесе 1-4 құйымшақ бөлімдерінен тұрады. Әр сегменттен қос-қостан шыққан жүйке түйіндері екі жұлын жүйкелеріне айналады. Сөйтіп бізде жалпы жұлыннан 31 жұп жүйке тарайды екен. Жалпы жұлынның сырт келбетін де суреттен қарап көріп отырмыз. Келесі сұрақ. Жетінші сұрақ. Бас сүйегіндегі қозғалмалы сүйек. Жалпы бізде адамның бас сүйегінің өзі екі бөлімнен тұрады. Оның біріншісі ми сауыты сүйектері болса, екіншісі бет бөлімінің сүйектері. Енді бізде осы бет сүйектерінде кәдімгі өзіміздің бетіміздегі білеміз бөлімдер қандай екен. Соның ішінде бізде астыңғы жақ қозғалмалы болып келеді. Яғни біз үстіңгі жағымызды қозғалта алмаймыз, тек қана астыңғы жақ қозғалады. Демек, бас сүйегіндегі қозғалмалы сүйек ол бізде В вариантындағы астыңғы жақ. Маңдай, шүйде, бет, самай оның бары әрине бізде бас сүйегіндегі жағы сүйектерге жатады, бірақ оларды біз қозғалта алмаймыз. Енді бізде осы тағына қосымша маңызды ақпарат айта кетсем, осы бізде сүйектер атқаратын қызметтеріне қарай бірнеше топқа бөлінеді, яғни қозғалмай балансқан, шамалы қозғалатын және де қозғалмалы деп сүйектер бөлінеді. Бізде қозғалмай балансқан сүйектерге ми сауыты сүйектерімен 8 көз жатса, ал қозғалмалы жағы сүйектерге аяқ пен қол сүйектері жатады. Бұлар да бізде өте маңызды ақпараттар. Суретке назар аударсаңыздар, осы бас сүйегіндегі біраз жағы бөлімдерді көріп отырмыз. Суретке қарап жаттап алуға болады. Келесі сұрақ, 8-ші сұрақ, басымдылық қасиет көрсететін белгі. Бізде жалпы бұл сұрақ генетикалық терминге жайлы сұрап тұр екен. Бізде жалпы генетиканың ішінде көптеген терминдер бар. Гомозигот, логетерозигот, аллоген, генетикалық код, және де доминантты, рецессивті деген сияқты. Олардың барлығының жағы терминдердің анықтамаларын біліп алу өте маңызды. Айта кеттім, доминантты және рецессивті деген бізде генетикада ұғымдар бар. Жалпы доминантты деп отырғанымыздың өзі гомозиготлы және гетерозиготлы түрінде басымдылық көрсететін белгілер. Бізде гомо дегеннің өзі, білмейтін оқушыларға айта кетсең, гомо дегеннің өзі бізде бір келкі, ал гетерозиготлы дегеннің өзі әр келкі деген ұғымдарды білдіртеді. Доминантты деген жағы терминнің мағынасын білдік. Енді тура осыған қарама-қарсы бізде рецессивті деген термин бар, яғни ол бізде доминантты бізде үнемі басымдылық қасиетін көрсетіп жарыққа шығатын белгі болса, ал рецессивті жағы басылыңқы қасиет көрсететін, көріне алмайтын белгі екен. Бізде бірақ сұрақта басымдылық қасиет көрсететін белгіні сұрап отыр. Демек, ол бізде А вариантындағы доминантты. Бұл жерде бізде дигибридті, моногибридті, полигибридті де байланыстың түрлерін сұрап отыр. Олардың бұл жерде мүлдем қатысы жоқ. Келесі сұрақ, 9-шы сұрақ. Организмдердің біреуіне ғана пайдалы қарым-қатынасы. Сіздер білесіздер, кез келген тіршілік иелерінің, мысалы жануарлардың арасында өздеріне ғана тән бір жағы қарым-қатынастар болады. Яғни ол әрине тіршілік әрекеттеріне байланысты болады. Соған байланысты биологияда бірнеше маңызды терминдер бар. Енді соған тоқталып өтсек. Мутуализм деген термин бар. Бұл бізде екі жаққа да тиімді қарым-қатынас. Нейтрализм өзі айтып тұр, бір-біріне зиянын да пайдасын да тигізбейтін қарым-қатынас. Комменсализм ол тек қана біреуіне ғана тән пайдалы қарым-қатынас. Демек, екі тіршілік иесі, мысалы екі жануар болса, соның ішіндегі біреуіне ғана пайдалы қарым-қатынас болса, біз соны комменсализм деп атаймыз. Ал симбиоз ол бізде бірлесе отырып тіршілік ету, және де антагонизм деген жағы қарым-қатынас бар. Ол бізде бір-бірінің дамуына кедергі жасау. Тура осы антагонизм бізде суретке келіп тұр, бір-бірінің жағы дамуына кедергі жасау. Бізде бірақ сұрақта организмдердің біреуіне ғана пайдалы қарым-қатынасын сұрап отыр. Демек, ол бізде әрине комменсализм болады. Айта кеткен барлық жағы өзара қарым-қатынастарды жазып, міндетті түрде жаттап алу өте маңызды. Келесі сұраққа көшсек, 10-ші сұрақ текст ретінде беріліпті. Суық жағдайларда өмір сүретін жануарларда май терасты шелінде жинақталады. Май қабатының болуы морж бен пингвиндерді суықтан қорғайды. Ал киттерде жылыққандылықты сақтауға жәрдемдесіп, жүзгіштігін арттырады. Сарышұнақтар мен далалық суырларға денесіне май жинау қажеттілігі. Жалпы сарышұнақ, далалық суырлар, олар білесіздер, көбінесе шөлді, яғни ылғал, тапшы, құрғақ жерлерде өмір сүретін тіршілік иелері. Олар әрине денесіне май қорын жинақтайды. Оның жинақтаудың негізгі себебі сол май жинау арқылы су тапшы болған кезде соның суын пайдалану үшін екен. яғни мысалы бізде түйелерде өздерінің өркештеріне су жинаса, бізде сарышұнақтар өздерінің денесіне осындай майдың қорын жинайды, сол арқылы суын пайдаланады. Демек, 10-ші сұрақта бізде дұрыс жауабы А варианты. Суретте тұрған тіршілік иелері олар әрине бізде сарышұнақтар. Келесі сұрақ. Так, 11-ші сұрақ. 40 буынның көктемгі өргенінің қызметі. Бізде тұрған өсімдік, ол бізде 40 буын, жалпы бізде 40 буын, 40 буындар отрядына жататын мәңгі жасыл көп жылдық шөптесін өсімдік. Бізде 40 буындар, олардың жерүсті өргендері екі түрге бөлінеді. Оның біріншісі жаздық өркендер болса, екіншісі көктемдік өркендер. Бізде осы екі түрлі өркен бар 40 буында, екеуінің де қызметі екі түрлі болады. Осы сұрақты өте көп кездесті 2019-та да, 2020-та да, 2021-дің пробный тестерінде де келіп жүр. Міне түрі жаттап алыңыздар. Бізде 40 буынның көктемгі өркенінің негізгі қызметі көбею болса, ал жаздық өркенінің негізгі қызметі өсу қызметін атқарады екен. Екеуін де жатап алу керек. Мысалы, көктем К әріпі бізде көбею деп жатап алсаңыздар болады. Себебі көбеюді тұрған жерде міндетті түрде өсуді де беріп қояды. Демек, 11-ші сұрақта бізде дұрыс жауабы көбею. Суреттен бізде жаздық өркеннің жоғарғы ұштарын көріп отырсыздар, түйнегі, тамыр сабағы, қосалқы тамырлары. Және де бізде осы 40 буындардың ішінде ең көп таралған негізгі өкілі ол далалық 40 буын. Суреттегі де осы бізде далалық 40 буын. Келесі сұраққа көшсек. 12-ші сұрақ. Паразитті құрттардың сыртын қаптайды. Жалпы бізде құрттардың денесінің өзі үш қабаттан тұрады. Эктодерма, энтодерма, кешіріңіздер, қателесіп кетіппін. Паразит құрттарды сұрап отыр екен. Олардың да денесі үш қабатты, яғни бірінші қабаты ол бізде сыр қабық, екінші қабаты бізде гиподерма, ал үшінші қабаты бірыңғай салалы бұлшық ет. Ең сыртқы қабаты бізде сыр қабық, ал ең жағы үшінші соңғы қабаты ол бізде бірыңғай салалы бұлшық ет. Демек, біздегі ең сыртқы қабаты сыр қабық. Дұрыс жауабы бізде С вариантында белгіленген. Пелликула депті. Пелликула ол бізде қарапайымдылардың сыртын қаптайды, оларға белгілі бір пішін береді. Ал бақалша, қабыршақ олардың бұл жерде темаға мүлдем қатысы жоқ. Автоматты түрде сызып тастасаңыздар болады. Так. Келесі сұрақ, 13-ші сұрақ, альвеолалардың сыртын тұтас торлап жатады. Жалпы бізде альвеола деп отырғанымыздың өзі капиллярларға толы домалақ немесе сопақша пішінді болып келетін өкпе көпіршіктері. Әрине бізде осы альвеолалардың сыртын капиллярлар торлап жатады. Демек, бізде дұрыс жауабы 13-ші сұрақта С варианты. Суреттен бізде осы өкпенің альвеолаларды, капиллярларды және бронхларды көріп отырмыз. Енді осы сәтті пайдалана отырып, біздің алдағы уақытта болатын курсымыздың курсын айта кетсем, бізде допамин курсы жақын арада ашылған болатын. Бізде бұл курста екі негізгі пән және де екі бейіндік пән, яғни өздеріңізге қалай ыңғайлы, сол арқылы тарифтерді таңдау арқылы біздің курсқа жазыла аласыздар. Біздің курс осы наурыз айында басталып, ÖBT басталғанша және 1-ші маусымға дейін сіздерді 3 ай бойы толық барлық пәннен дайындап шығатын болады. Бізде айта келетін маңызды ақпарат оқу сауаттылығы бағаға кірмейді, ол сіздерге тегін сыйлық ретінде беріледі. Бізде допамин курсы 2021-дің түлектеріне арнайы 97% жеңілдікпен жасалынып отыр. Бізде аптасына 6 күн тікелейде 1-1,5 сағат сабақ өтіледі. Сабақ ютубта жабық режимде немесе зум арқылы да өтіледі. Яғни кез келген уақытта сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Қосымша апта сайын 8 тақырыптық видео сабақтар әрине тапсырмасымен бірге беріледі. Кері байланыс міндетті түрде болады. Өздеріңіздің кураторларыңызға сұрақтарыңызды қойып, кез келген туындаған сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Ашық чат болады, әрине үй жұмысы әр сабақ сайын беріледі, ол міндетті түрде тексеріледі. 2 апта сайын тегін оқу сауаттылық береді және де әр 2 апта сайын пробный өткіземіз арнайы сайт арқылы, соған кіріп 140 балдық тестті тапсырасыздар. ÖBТ-ға дайындалуға өте керемет мүмкіндік. Әрине оны тапсырып болғаннан кейін сізге міндетті түрде талдауы беріледі. Айта кетейін, 5 пәннен бізде 3 ай бойы дайындаймыз. Бағасы бізге 3 айға 19.990 теңге. Тек қана бір рет қана төлейсіздер, содан кейін 5 пәннен 3 ай бойы оқи аласыздар. Яғни ÖBТ болғанша үнемі бізбен байланыста бола аласыздар. Тек қана 80 орын ғана ашылды. Қазірдің өзінде оқушылар жазылып үлгеріп жатыр. Сіздердің мүмкіндіктеріңізге қарай бөліп-төлеу қарастырылған. Міндетті түрде жазып, курсқа алдын ала 2000 теңге болсын төлеп, орын алып қалсаңыздар болады. Сіздерді курста күтеміз, бірге бірігіп 140 балға бірге жете берейік. Сонымен біз 14-ші сұраққа келіп тоқтадық, е? 14-ші сұрақта бізде былай дейді. Ылғал тапшы аймақта өсетін өсімдіктер. Бізде жалпы өсімдіктер өздерінің өсетін аймақтарына байланысты да бөлінеді. Және осыған да байланысты маңызды терминдер қалыптасқан. Мысалы, өсетін аймағы дегеніміздің өзі, мысалы, кейбір өсімдіктер сулы ортада, кейбіреулері құрғақ жерлерде өседі. Енді соған байланысты терминдердің анықтамасын айта кетсем. Бізде мезофит, ол бізде атайтып тұр, мезо дегеннің өзі орташа деген ұғымды білдіреді. Яғни мезофиттер орташа ылғалды қажет ететін өсімдіктер. Келесі гиграфиттер, олар ылғалды жерде өсетін өсімдіктер. Ал суккуленттер, олар бізде жапырағында мол су қоры бар өсімдіктер. Ксерофиттер, олар бізде құрғақ, ылғалы тапшы жерде өсетін өсімдіктер болса, ал гидрофиттер өзі атайтып тұр, гидро дегеннен кейін суда, сулы өсімдіктерде өсетін өсімдіктер. Бізде 14-ші сұрақта ылғал тапшы аймақта өсетін өсімдіктерді сұрап отыр, демек ол ксерофиттер болады. Демек дұрыс жауап бізде А вариантында. Әрбір өсімдіктің өсетін жерлерін, терминдерін жазып, міндетті түрде анықтамалармен қоса жазып, жаттап алу өте маңызды. Келесі сұрақ, 15-ші сұрақ. ДНК молекуласының бір тізбегінің кесіндісі осындай, нуклеотидтерінен тұратын болса, ДНК-ның екінші тізбегіндегі нуклеотидтердің реті. Жалпы ДНК, ол бізде қос оралымды тізбек екенін білеміз. ДНК-ның құрамында 4 түрлі нуклеотид бар. Атап айтсақ, аденин, тимин, гуанин және цитозин. Енді бізде осы ДНК молекуласында осы нуклеотидтер бізде кезек-кезегімен орналасады. Және бізде осы комплементарлы деген ұғым бар. Яғни бізде, мысалы, аденинге тимин комплементарлы болса, ал гуанинге цитозин комплементарлы болады. Енді бұл жерде, мысалы, бір тізбектің басында бізде А деп тұрса, ол бізде аденин, Т десе тимин, Ц цитозин, ал Г гуанин. Аденинге біз тимин комплементарлы дедік, демек варианттың ішінде Т әріпінен басталатын жағы вариантты іздейміз. Бұның ішінде бізде А варианты, Д және Е вариантында Т-дан басталып тұрған жоқ, сондықтан да автоматты түрде сызып тастай аламыз. Бізде қалғаны демек В және С варианттары. Бас жақтары бәрінде де бірдей екен, енді сол үшін соңғы жақтарын назар аударсақ, бұл жерде бізде Ц-дан бітіп тұр берілгенде цитазинге гуанин, гуанинге цитазин болу керек. Енді қарасаңыздар бізде С вариантында гуанинге гуанин болып тұр, демек бізде ол дұрыс емес. Бізде гуанинге комплементарлы цитазин. Дұрыс жауабы демек бізде В вариантында. Барлығын отырып асықпай сәйкестендіріп шықсаңыздар, шынымен де жауабы бізде В варианты екеніне көздеріңіз жетеді. Тағы да сіздерге жағы практика ретінде осындай өздеріңіз берілгенін жазып, олардың комплементарларын тауып, солай жаттығып алсаңыздар, кейін ОБТ-да келген кезде сатасып қалмайсыздар. Сондықтан да міндетті түрде практика жүзінде жұмыс жасауларыңыз қажет. Келесі сұрақ, 16-шы сұрақ, споралардың шашылуын қамтамасыз ететін арнайы маманданған тетік. Жалпы бізде, мысал ретінде айтатын болсақ, жасыл нүктерде перистом деп аталатын арнайы тетік бар. Оның қызметі, яғни спораның шашылуын қамтамасыз етеді. Демек, бізде бұл жерде 16-шы сұрақта дұрыс жауабы В вариантындағы перистом. Жаңа термин, жаңа ұғым, міндетті түрде жазып жаттап алуларыңыз қажет. Келесі сұрақ, 17-ші сұрақ. Шөлдегі үлкен құм тышқандар інінде құжынап жүретін тері ауруын таратушы. Суреттен көріп отырсыздар. Так, бұл бізде құмыты болады. Жалпы құмыты дегеніміздің өзі қос қанатлар отрядының өкілі, денесі жалпы бас, көкірек, құрсақ деп аталатын үш бөлімнен тұрады. Бұл бізде құмытының сілекейлері улы болады, шіркей, қызба және де лейшманиоз ауруын тудырады. Лейшманиоз дегеніміз ол бізде тері ауруы. Демек, дұрыс жауабы С вариантындағы құмыты болады. Суреттен осы құмытыны сыртқы бейнесін көріп отырмыз. Шынында теріге еніп, осы ауруды таратып жатыр. Келесі сұрақ, 18-ші сұрақ, түссіз, мөлдір, сілтілік реакция көрсететін ұлтабарға бөлінетін сұйықтық. Бізде жалпы ұйқы безінен ұйқы жағы сөлі бөлінеді. Ол бізде ұйқы безінен бөлінетін сөл өте жағы түссіз болып келеді, мөлдір болады. Және де осы ұйқы безінің сөлінде құрамында көптеген маңызды ферменттер бар. Трипсиноген ферменті, липаза ферменті және де амилаза ферменті. Бізде липаза, білесіздер, майды глицерин мен май қышқылдарына дейін ыдыратады, ал амилаза крахмалды дисахаридке дейін айналдыратын осындай ферменттер. Демек, осы ұлтабардан бөлінетін сөлдің негізгі қызметі ыдырату. Ал 18-ші сұрақта бізде дұрыс жауабы Д вариантындағы ұйқы безі сөлі болады екен. Келесі сұрақ, 19-ші сұрақ, Бетсон ұсынған термин. Сізге жаңада айта кеттім, бізде генетикаға байланысты көптеген маңызды терминдер бар, және де осы терминдерді ұсынған ғалымдарды жаттап алу өте маңызды. Бізде жалпы Бетсон ұсынған негізгі термин, ол генетика терминін ұсынды. Генетика деп отырғанымыздың өзі ағзалардың тұқым қуалаушылығы мен өзгергіштігін зерттейтін биологиядағы үлкен бір ғылым салаларының бірі. Демек, бізде дұрыс жауабы С вариантындағы генетика. Келесі сұрақ, 20-ші сұрақ. Қан жасушасы эритроцитті концентрациясы жоғарғы тұзды суға салғанда эритроциттің жиырылып қалу себебі. Егер де эритроцитті жоғарғы тұзды суға салған кезде бізде эритроцит жиырылып қалады, ал оның жиырылып қалуының жағы негізгі себебі жасушадағы су бөлініп шығады. Жалпы эритроциттің не екенін білесіздер, ол қанның қызыл түсті қан жасушалары. Бізде жалпы қан жасушаларының үш түрі бар: эритроцит, тромбоцит, лейкоцит. Суреттен көріп отырғандарыңыз, ол бізде эритроцит екен. Келесі сұрақ, 21-ші сұрақ. Қазіргі жаңа ОБТ нұсқаларында байқасаңызда 21-ші сұрақтан бастап осындай суретті беріп, оның құрылымы, құрылысы жайлы сұрақтарды беріп отыр. Енді бізде бұл нұсқада наруз молекуласының құрамы мен құрылымы жайлы сұрап отыр екен. 21-ші сұрақта бізде былай деді. Наруз мономерінің құрамы жайлы сұрап отыр. Жалпы бізде наруз молекуласын бізде ең бірінші тұңғыш рет 1736 жылы Беккар деген ғалым зерттеді. Ол жағы бидай ұнынан желімтілген наруз алған болатын. Сол арқылы ол наруз молекуласына жағы өте көп зерттеулер жүргізді. Ол жаңағы химиялық жолмен нарузды ыдыратты, сөйтіп оның құрамында қышқылдық қасиеттер беретін карбоксил тобы және де негізді қасиет беретін амин тобы болатындығын ең алғаш осы бізде Беккар деген ғалым дәлелдеген болатын. Демек бізде 21-ші сұрақта бізде дұрыс жауабы В вариантындағы амин тобы, радикал және де карбоксил тобы болады екен. Және бізде осы наруз зерттеуге тағы да Беккариден басқа Данилевский, Фишер деген атты ғалымдар еңбек сіңірген болатын. Бізде Фишер пептидтік байланыстың болатындығын дәлелдеген болатын. Келесі сұрақ, 22-ші сұрақ, наруз молекуласының мономері. Жалпы наруз жылы 20-шы ғасырларда көптеп зерттеле бастады. Және де наруз молекуласының негізгі мономері сол ғасырларда амин қышқылдары екені дәлелденді. Және де білесіздер, бізде наруз молекуласының құрамында 20 амин қышқылы болады. Аланин, аргинин, аспарагин, валин, глицин, глутамин деп осында 20 түрлі амин қышқылдары болады. Бізде енді осы ең алғашқы амин қышқылдарын Воклен және де Робике деген ғалымдар аспарагус өсімдігін сөлінен бөліп алып, аспарагин деп атады. Ал ең соңғы 20-ші амин қышқыл ол трионин деп аталған болатын. Демек бізде наруздың мономері амин қышқылдар, олардың жалпы саны 20-ға жуық. Ең бір қызығы, осы 20 амин қышқылын ашуға 130 жылдай уақыт кеткен екен. Осы 130 жылдың ішінде наруздың құрылысы толығымен зерттеліп шықты. Келесі сұрақ, 23-ші сұрақ. Суретте, яғни Д суретінде наруз мономерлерінің бірінші ретті құрылымының байланыс ерекшелігі. Бұл жерден суреттенде көріп отырсыздар, бізде жағы барлығы бір-бірмен тізбек түрде амин қышқылдары рет-ретімен орналасқан. Демек, оралымды емес, күрделі, шиыршықты глобулалды емес, қатар-қатармен тізбекті түрде орналасқан. Демек, дұрыс жауап бізде А вариантында. Келесі сұрақ, 24-ші сұрақ, Д суретіндегі наруз мономерлерінің байланысы. Жалпы біздегі осы Д суретіндегі наруз мономерлерінің негізгі байланысы ол бізде пептидтік байланыс. А варианты бізде дұрыс. Жалпы егер де осы екі мысалы бізде осы Фишер деген ғалым айта кеткен, осы наруз амин қышқылдарынан пептидтік, яғни амидтік байланысқа түседі деп айтқан болатын. Яғни бізде амидтік байланыс түрін пептидтік байланыс, ал наруздың ең кіші бөлшегін пептид деп атаған болатын. Егер де екі пептид байланысы дипептид, үш пептид байланысы трипептид, ал бірнеше пептид байланысы білеміз, ол полипептид деп аталды. Бұны бізде осылай атап кеткен ғалым ол бізде Фишер. Келесі сұрақ, 25-ші сұрақ, наруз молекуласының 4-ші ретті құрылымының ерекшелігі. Жалпы наруз тіршіліктің негізгі көзі ол бізде 4 түрлі құрылымнан тұрады дедік. Яғни бірінші, екінші, үшінші, төртінші құрылымдық деп бөлінеді. Бізде төртінші құрылымы өте күрделі, бірнеше рет шумақтаған орамдардан тұрады. Негізгі ерекшелігі бөлек полипептидтік тізбектердің байланысуында. Демек, дұры жауап бізде В варианты. Так, келесі сұрақ, 26-шы сұрақ. 26-шы сұрақтан басып бізде көп жауаплықты сұрақтар. Гүлдің тузаңымен, шірнесімен қоректенетін жәндіктер дейді. Өте оңай сұрақ, әрине варианттың ішіне қарап отырып-ақ білеміз. Ол бізде әрине жабайы ара, көбелек және де бал ара. Үнемі олар гүлге қонып, оны тузаңдандырып, сол арқылы бізде әрине бал аламыз. Үш дұрыс жауабы бар. Келесі сұрақ, 27-ші сұрақ, 40 буынның вегетативті көбею жолдары. Тағы да 40 буын жайлы сұрап отыр екен. Егер де өсімдік вегетативті жолмен көбейетін болса, варианттың ішіндегідей екі түрмен, яғни тамыр сабақ және де түйнек арқылы көбейтуге болады екен. С және де F варианттары бізде дұрыс жауаптары. Келесі сұрақ, 28-ші сұрақ, орман құстарының өкілдері. Біз бағана мысалы өсімдіктерді өсетін жерлеріне балансты аймақтарға бөлсек, бізде осы жануарларды, яғни құстарды тіршілік ету аймақтарына балансты бөледі екенбіз. Мысалы орман құстары, дала құстары, үй құстары деген сияқты. Енді орман құстарын сұрап отыр. Әрине, бұл да өте оңай. Орман құстарына бізде варианттың ішіндегі так тоқылдақ, жапалақ және де тотықұс жатады екен. Үш дұрыс жауабы бар. Д, Ф және де G варианттары. Келесі сұрақ, қарапайымдылардың қозғалым мүшесі немесе мүшелері. Бізде суретке қарасаңыздар, көріп отырғанымыз ол бізде амеба, кірпікшелі кебіште және жасыл евглені. Амебаны алдыңғы нұсқауларда айта кеттік, жалған аяқтарының көмегімен қозғалады деп, демек бір дұрыс жауабы шықты, ол бізде F вариантында. Және де кірпікшелі кебіште көптеген кірпікшелерден тұрады дедік, ол да бізде кірпікшелері арқылы қозғалынады. Екінші дұрыс жауабы. Және де так талшық Е вариантындағы. Бізде жасыл евглені мысал ретінде алатын болсақ, талшығы арқылы қозғалады екен. Үш дұрыс жауабы бар. Келесі сұрақ, 30-ші сұрақ, адамның бас бұлшық еттері. Бізде білесіздер, адам бас бұлшық еттеріне бізде мимикалық және де шайнау бұлшық еттері жатады. Мимикалық деп отырғанымыз, яғни эмоцияны білдіретін бұлшық еттер, мысалы күлгенді, жылағанды, көңіл түскенді білдіретін бұлшық еттер. Шайнау, әрине ол біздегі жағы қоректі, шайнап жағы қорыту қызметтерін атқарады. Демек, бас бұлшық еттеріне бізде екі дұрыс жауабы бар, А және де С варианттары. Трицепс, бицепс, олардың бас бұлшық еттеріне мүлдем қатысы жоқ. Келесі сұрақ, 31-ші сұрақ, жалпақ құрттардың сипаттамасы. Жалпы бізде жалпақ құрттардың жалпы саны 15 000-нан астам. Денесі үш қабатты, екі жақты симметриялы. Және де ең негізгі ерекшеліктері жалпақ құрттардың басым көпшілігі паразитті болып келеді. Атап айтсақ, бауыр сорғыш, сиыр таспа құрты бізде өте адамға, жануарларға зиян келтіретін паразиттер. Так, тыныс алу мүшесі демтүктепті жоқ, жалпақ құрттардың тыныс алу мүшесі болмайды, олардың жағы денесі арқылы тыныс алады. Және де тағы да бір ерекшелігі, денесінде қуыс болмайды, пішіні жапыраққа немесе таспаға ұқсас болып келеді. Демек, бізде екі дұрыс жауабы бар. Суреттен осы жалпақ құрттардың түрлерін үш жағы класын көріп отырмыз. 32-ші сұрақ, қалқанша безі аурулары. Жалпы бізде қалқанша безі ішкі секреция безіне жатады. Егерде бұл қалқанша безі жетіспесе миксидема ауруы, ал тамақтың құрамында йод жетіспесе энзимиялық соп, ал қалқанша без гормоны жетіспесе кретинизм, ал егерде қалқанша бездің гормоны тым қатты бөлініп кететін болса, бадырақ көз ауруы, яғни Базедов аурулары пайда болады екен. Бірақ бұл жерде бізде үш дұрыс жауабы ғана бар: энзимиялық соп, миксидема және де бадырақ көз. Бадырақ көздің ғылыми атауы Базедов ауруы. Суреттен бізде қалқанша безін көріп отырмыз және де адамның осы тамағының жағы алдыңғы жағында орналасады екен. Демек бізде қалқанша безі қатты көп болмауы да керек және де қатты аз болмауы да керек. Белгілі бір мөлшерде болуы қажет. 33-ші сұрақ: селекцияның өнімдері деді. Жалпы селекция дегеніміздің өзіне селекция өсімдіктердің сорттарын, жануарлардың асыл тұқымдарын және де микроорганизмдердің штампларын шығаруды зерттейтін ғылым саласы. Яғни бізде мысалы кейбір жануарларды жаңа басқа бір тіршілік иелерімен одандастыра отырып жаңа асыл тұқымдарын алу, бір өсімдікпен екінші өсімдіктерді жаға біріктіріп жаңа сорттарын алуды зерттейтін ғылым саласы бізде селекция деп аталынады екен. Генетика ғылымы бізде осы селекцияның ғылыми негізі болып табылады. Демек өнімдері бізде штамп, іріктеме және де қол тұқым. Үш дұрыс жауабы бар. 34-ші сұрақ: митохондрия дейді. Бізде митохондрия әрине жасуша органоиды, жақсы танысыздар деген ойдамын. Биология кіріспе ретінде мысалы біз курста осы ең бірінші жасушаның құрамын, оның органоидтарымен танысатын боламыз. Енді бізде митохондрия, ол бізде әрине екі мембраналы органоид және де түйіршік формалы болады, автотрофты жасушаларда аз кездеседі. Осындай бізде үш дұрыс жауабы бар. Суреттен бізде митохондрия және де оның құрылымын көріп отырмыз. Және бізде осы митохондрияда матрикс атты сұйықтық болады. Бұл да бізде тесте жиі кездескен болады. Келесі сұрақ, 35-ші сұрақ: құрылысы мен шығу тегі бірдей, ал атқаратын қызметтері әр түрлі мүшелер. Ондай мүшелер бізде гомологты мүшелер деп аталынады. Сонымен қоса аналогты мүшелер деген ұғым бар. Тура осы гомологты мүшелерге қарама-қарсы, аналогты мүшелердің бізде құрылысы мен шығу тегі әртүрлі, бірақ атқаратын қызметтері бірдей мүшелер екен. Екеуі үнемі бір-біріне қарсы жүреді. Сонымен біз 35 сұрақтық тест нұсқаны аяқтадық. Маңызды ақпараттар алдыңыздар деген ойдамын. Міндетті түрде жазып, жаттап алуларыңыз қажет. Және де курс жайлы егер жазылғыларыңыз келсе, жаңа ақпараттар алғыларыңыз келсе, көрсетілген номерге жазыңыздар, сіздерге барлық ақпараттарды толық түрде айтатын болады. Курста күтемін, бірге 140 балға жетейік.